Конфессияаралық келісім Қазақстан тәуелсіздігінің негізі, егемендіктің қазығы. Елордада халықаралық конференцияда бас қосқан сарапшылар осындай ой түйді. Сала мамандары тәуелсіздікпен бірге руханияттың 30 жылында тарихи өркениеттік және әлеуметтік мәдени негіздердің қаланған тілге тиек етті. Тарихи мәні мол, кемел келешекті арқау еткен іргелестер де ел назарында. Терең тарихымыздан келе жатқан кешірімділік, келісім, кеңдік, кеңпейілділік қазіргі Қазақстанда да салтанат құрып отыр. Діннің бар болуы да, әртүрлі сенім өкілдерінің, соның ішінде біздің қасиетті дініміздің де салтанат құруы, әртүрлі мешіт медреселердің салынуы барлығы да осы тәуелсіздіктің арқасы. Біздің елімізде осындай көп ұлтты, көп конфессиялық ел жоқ. Және де осындай татул дәтті тұрбатқан ел жоқ деп айтуға болады. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы қарсаңында татулығымыз, келісіміміз баянды болсын деп айтқым келеді.